Все это связано с Казахстаном, но везде звучит имя Астана. Ну, какая необходимость менять это? Считаю необходимым увековечить имя нашего великого современника, первого президента Республики Казахстан Нурсултана Абишевича Назарбаева следующим образом. Наша столица должна носить и имя нашего президента и называться Нурсултан. Конституциямызға өзгеріс енгізетін болсақ, онда осы мүмкіндікті пайдалана отырып, ата заңға тағы бір аса маңызды мәселені енгізу керек. Ол елорданың атын қайта қайтару. Адамның көз тірісінде қалаға оның есімін берген дұрыс деп есептемейміз. Және де қаланың жаңа атауын халық та қабылдамады. Сондықтан тұңғыш президенттің өзі ұсынған Астана атауын қайта қалпына келтіру тарихи әділдік болар еді. Я хочу сказать тем людям, которые бесконечно переименовывают улицы и города. А народ вас тоже переименовал. Вы теперь долбоебы. Хотя, как выясняется, всегда ими были. И, к сожалению, останетесь таковыми долбоебами.